қарашы қазақ жүріме, қарашы қазақ еліме. Көңілге сарар қасы, берекенің алқасы, берекенің арқасы. Арайлы алтын таңдар, жайдары жарқын жандар, асқарлы арманы бар, аспаны таулары бар, бақшалы баулары бар. Я солай, қазақ жері осындай. Я солай, қазақ жері осындай. Қайырлы күн, қазақ елі. Бүгін баршамыз үшін айтулы күн, ұлы мереке. Осыдан тура 33 жыл бұрын елім деп еңіреп, халқым деп қан жұтқан мыңдаған жас өзінің бас бостандығын бәйгеге тігіп, елінің бостандығы үшін алаңға шыққан күн. Бүгін қайраттың еркек тоқты құрбандық болып, жарқ етіп, ләззат пен сабирадай қызғалдақтың қыз ғұмыры сөнген күн. Кезінде қолынан найза алып, екі-екі жер шалған бабаларымыздың рухы асқақтаған күн. Анамыздың көз жасы, бабамыздың қаны сіңген, дархан даланың мекендеген қазақ жұрты жатқа жалтақтамайтын ұлы ұлт екенін жер жиһанға паш еткен күн. Тарихқа алтын әріппен тәуелсіз Қазақстан Республикасы деп жазылған күн. Құтты болсын! Бүгінгі бейбіт өмірімізден жарқын болашағымыздың негізгі қаланған күн 16 желтоқсан. Одандық кезеңнен еңсесі тік тұрған халықтың күні. Бастысы бейбіт күн, жарқын болашақ тәуелсіздік мемлекет. Осы күніміз үшін ата-бабаларымыздың рухына мың тағзым. Құрметті қазақ елі, мереке құтты болсын, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Көк байрағымыз көк аспанда мәңгі желбіресін. Осындай мерекелік көңіл күймен бүгінгі эфирімізді бастаймыз.
Мереке болғаннан кейін құттықтауда болады. Өздеріңіздер байқап отқандай, менің арқамда тұрған тәтті бәлішті арнайы бұл күнге арнап Cosmo Bakery наубайханасына пісірген. Қазір көрермендерімізге, қатысушыларымызға таратып береміз. Жарнамадан кезінде дәмауыз тиеміз. Ендеше, Чети Мырза, ортаға келіңіз. Көп рахмет сізге. Сәлеметсіз. Өз қолыңызбен дайындаған тәтті дүниені өз қолыңызбен кесіп беріп, қазір жарнама кезінде біздің көрермендерге үлестіріп берейік. Ал біздің Чети Мырза кесем деп дайындалып жатыр. Ал біз бүгін қандай қызықтар күтіп отырмыз? Соны экранға назардырайық. Айдынның барлық талаптарынан шығатын үміткер келді. Сабырлы, салмақты және бір ерекшелігі туған күніміз бір күнде екен. Жарасымды жандардың алғашқы кездесуден әсерлері қандай? Айдын Мырза. Өте әдемі екенсің. Сәл деңгейін қалаулым сенде. Бал дәулет атанып кеткен жұбымыз, дәулет пен бал назымның қандай жаңалықтар бар? Біз кездесіп үлгермедік, кішкене ауырып қалдым. Сүйіктісіне ерекше ұсыныс жасаған дәулеттің ендігі қадамы қандай болмақ? Сәлден кейін қалаулым сенде. Я, құрметті көрермен, тәуелсіздігіміз үшін біз де тие аламыз. Бұл сұрақ әрқайсымыздың көкейімізде бар. Не істей аламыз? Өз жұмысымызды жақсы атқарсақ, жеткілікті менің ойымша. Еліміздің нағыз патриоты болсақ, елім деп еңбек етсек, менің ойымша бәрі жақсы болады. Солай ғой, қазақшылар.